11-ші дәрісті бастайық. Ақпараттық жүйелердің қауіпсіздік модельдері, ақпараттық қорғауды дұрыстығының әдістемесі және қорғау жүйелерінің дұрыстығын зерттеу. Жалпы тағы айтып кетейік, ақпараттық қорғау дегеніміз ақпараттық қамтамасыз етуге бағытталған шаралар кешені. Ақпараттық қорғау ақпараттың сыртқа кетпеуінің, оның ұрланбауын, жан жоғалтпауын, барлығын осыны алдын ала жүргізілетін шаралар кешені. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету қойылатын шектеулерді қанағаттандыруға бағытталған ұйымдастырушылық программа және техникалық әдістер мен құралдардан тұрады. Ақпараттың қауіпсіздігіне төнетін қауіптер мен ақпараттың шығу каналдары. Ақпараттық қауіпсіздік негізгі түсініктері. Ақпараттық қауіпсіздік ол мынау субъектілер мен мүдделерінің қорғанушылық күйі жағдайы. Субъектілерінің мүдделеріне қанағаттандыру үшін кез келген уақытта тұрақты ұстап тұру қажет. Яғни ақпараттың қолжетімділігі, ақпараттың тұтастығы және ақпараттың құпиялығы. Ақпараттың қауіпсіздігі компьютер жүйеде және олардың компоненттерін жағымсыз әсерлерден қорғанушылық қасиеті және де олардың қолданылатын субъектілерінің көзқарасы бойынша қауіпсіздік деңгейі және де оның компоненттерінің болжанған қауіптерден қорғанушылық нақты жетерлік дәрежесі белгілі күштерін және құралдардың айқын терминін қолдану шартты жағдайын айтамыз. Қауіпсіздік қауіп-қатер потенциалды мүмкін әрекет, оқиға немесе процесс ақпаратқа немесе компьютер жүйе басқа компоненттердің әсері арқылы субъектілердің мүддесіне тікелей немесе жанама зиян түсіретін процесс. Ақпаратқа және қосымшалары қол жеткізуді басқару. Яғни бірінші жылы ақпаратқа қол жеткізу, ақпаратпен танысу, өндеу, сонымен қатар ақпаратты көшіру, модификациялау және жою. Екінші, ақпаратқа қол жеткізу шектеу ережесі, субъектінің объектіге қол жеткізу құқығын регламенттейтін ереже жиынтығы. Үшіншісі, ақпараттық санкцияланған қол жетімділік, рұқсат етілген пайдалану ережесін бұзбау ақпараттық қол жеткізу. Төртіншісі, ақпаратқа санкцияланбаған қол жетімділік, ақпаратқа қол жеткізу ережесін шартты құралдарын пайдалану арқылы қол жеткізу шектеуін бұзу. Бесінші, қол жеткізудің басқару саясаты, қол жеткізудің басқару ережесі де осының барлық пайдаланушы тобының құқықтары нақты анықталуы тиіс. Яғни қол жеткізу логикалық және физикалық басқару құралдары бірге қаралуы тиіс. Алтыншы, ақпараттық санкцияланбаған жеткізудің қорғау, яғни оны алдын ала қақпалау немесе ақпаратты бекітілмеген рұқсатын қиыншылықтарын қарастыру. Яғни осының барлығы бізде ақпаратты қорғау саналады. 12-ші дәрісті бастайық. Құпия сөзін желінің құрылуы, криптография әдістерінің қолдан ерекшеліктері. Жалпы пароль дегеніміз не? Яғни паспорт, пароль және watchword деген желімен байланысу үшін немесе құпия сөзбен қорғалған ресурстардағы мәліметтерді файлды оқу мақсатында енгізілген құпия код, немесе сөз. Сондай-ақ бағдарламалар мен мәліметтерді рұқсатсыз пайдаланудан қорғау алмалы. Желіге кіру үшін рұқсатсыз пайдалануға болмайтын файлдарды оқу үшін қолданылатын жасырын бүркеме атау. Ол кез келген символдардың комбинациясынан тұрады да ұзындығы көбінесе 15 символдан аспауы тиіс. Яғни тағы айтып кетейік, криптография грекше криптос, құпия деген мағынаны білдіреді. Бұл ғылым және шифрау технологиясы мәліметтерді өзгертуге және авторлық құқықтық сақтайды. Криптография тек қана текстерді шифрланған формаға аударып қана қоймайды. Сонымен қатар, жүйеде жұмыс жасап отырған кезде қолданушының аутентификациясын және идентификациясын беруін қадағалап отыратын ғылым. Криптография ең басты қауіпсіз коммуникация болып табылады. Біз жүйеде жұмыс жасаған кезде тек қана адамдармен сөйлесіп қана қоймаймыз, сонымен қатар басқаға да қызметтерге барысында араласатынымыз бізге мәлім. Яғни мысалға біз қандай да бір сервермен программа көшіретін болсақ, біз үшін осы сервер шығарушы фирманың сервері ме, немесе әлде біздің компьютерімізге вирус болып түсетін пираттық фирманың сервері ме деп деген ойлар келеді. Жіберу кезінде құжатты және публикациялық кілттерді арқылы шифрлауға болады. Ол оның шифрі екі пардағы кілттерді арқылы шашуға болады. Құжатты шифрлап жеке кілт арқылы жіберсе, оның шифрін публикалық кілт арқылы ашуға болады. Және де керісінше, жеке кілт тек қана иесіне белгілі, осы оны басқа біреуге беруге болмайды. Осы уақытта публикациялық кілт барлық корреспонденттерге ашық жария етіледі. Қазіргі есептеуіш машиналардың кеңінен қолданылуы адамның еңбек ету салаларының түгелдей қамтиды. Бұл жағдайда баршымызға едәуір жетілдіктер әкеліп, жаңа есептерді туындатады. Олардың бірі ақпараттық қорғау. Компьютерлік жүйелерде ақпараттық қорғау бүгін ғылымның ерекше саласы болып табылады. Төменгідей ақпараттық қорғау әдістер белгілі. Жүйе компонентінің физикалық қатерсіздігін ұйымдастыру тәсілдері, бақылау, есепке алу, қатынауды басқару, яғни ақпараттық қорғаудың криптограф тәсілдері, ол бізде заңдылық шаралары, әкімшілік шаралары. Қос кілттер.
оларды аутентификация және құпия сақтау үшін қолдануға болады. Егер екі адамның мәлімет алмасу үшін екі қос кілт болу қажет. 13-ші дәріс. Ақпаратты қорғау өлшемі, ақпаратты ресурстарды қорғаудың керекті өлшемін анықтау. Жалпы ақпаратты қорғау өлшемін үшке бөлінеді. Қол жетімділік, қажет болған жағдайда әкімшілік және бизнес процестер үшін ақпараттың қолжетімділігіне қатысы бар. Ол сонымен қатар қажетті ресурстарды және онымен байланысты мүмкіндіктерді қорғауға қатысты. Келісімділік. Ұйым бағынатын азандарға, нормаларға және шартты келісімдерге, яғни сыртқы жүктерген қызмет критерийлеріне, сондай-ақ ішкі саясатқа сәйкестік білдіреді. Үшіншісі ол сенімділік. Басшылыққа объектіні басқару және оның басқару міндеттерін жүзеге асыру үшін қажетті ақпарат ұсынумен анықталады. Қорғанышылықты талдау, яғни ол қорғанышылықты талдау барлық желінің әлсіз орындарын іздеу негізінде жүзеге асады. Желі қосылуларынан, түйіндерінен, мысалы дикті коммуникациялық жабдықтардан, қостардан, жұмысшы станциялардан, қосымшалардан және тағы да басқа деректер базаларынан құралады. Бұл элементтер олардың қорғау тиімділігін бағалау және олардағы белгісіз осал тұстарын іздеуде мұқтаж болады. Қорғанышылықты талдау процесі желінің әлсіз орындарын табуға арналған зерттеуді болжайды және алынған мәліметтерді жалпылау соның ішінде есептілік түрінде оны көрсетеді. Егер осы технологияны іске асырушы жүйеде бейімделетін компонент болса, онда табылған осалдықты жою автоматты түрде жүзеге асады. Қорғанышылықты талдау жағдайында әдетте сәйкестендіріледі. Желілерді немесе люктар, бакдор және троян ат сияқты бағдарламалар, әлсіз парольдерді, сыртқы желілердің енуге сезімшілігі және қызмет етуден бас тартып типті шабуылдарынан, операциялық жүйенің қажетті жаңартуларынан жоқ болмауы, веб-серверлерінде және тағы да басқа жүйе аралық экрандарын дұрыс емес күйге келтіруі. Қорғау құралдары бізде, қорғау құралдары желілік деңгейде, яғни network-based, операциялық жүйе деңгейінде host-based және қосымша деңгейінде application-based жұмыс жасай алады. Ең кең таралған желілік сервистерді және протоколдарды қорғанышылығынан талдау құралдарды айтамыз. Бұл ең алдымен қолданылатын протоколдан әмбебаптығымен байланысты. IP, TCP, HTTP, FTP және SMTP протоколдарының үйреншілікті және жаппай қолдану осы желілік ортада жұмыс істеуші ақпараттық жүйенің қорғанышылығын жоғары тиімділік дәрежесіне тексертуге мүмкіндік береді. Екінші көп таралған құралдар операциялық желілер қорғанышылық қабілетін талдау. Бұл бірсыпыра операциялық жүйелердің әмбебаптығымен және көп таралғандығымен байланысты. Осалдықты тексеретін негізгі екі механизм бар. Ол осалдықты тексеретін негізгі екі механизм бірі ол сканерлеу, скан және зондпен тексеру, проб. Сканерлеу дегеніміз талдау механизмі арқасында сканер осалдықтар бар екендігін анықтауға тырысады. Оның нақты растаусыз жанама белгілері бойынша көрінеді. Сканерлеу процесі жағдайында табылған әрбір портты ашық порттарға сәйкестендіріліп, әрбір желілік құрылғына табылған порттармен байланысты етіп жинайды. Әрбір алынған желілік құрылғылардың операциялық жүйелердің және потенциалды осалдықтардың анықтау ережелері кестесімен салыстырылады. Өткізілген салыстыру негізінде осалдылық бар немесе жоқ туралы қорытынды шығарылады. Сканерлердің 5 кезеңге бөлінеді. Желі туралы ақпарат жинау. Бұл кезеңде желідегі барлық бесінді құрылғылар анықталып, оларда жұмыс істейтін қызметтер мен домендар анықталады. Операциялық жүйе деңгейінде бұл кезең өткізіліп жіберіледі. Ықтимал осалдықтарды анықтау, сканер тақырыпты тексеру немесе белсенді зондтау тексерулер арқылы жиналған деректерді белгілі осалдықтармен салыстыру үшін жоғарыда сипатталған дерекқорды пайдаланылады. Үшінші талдалған осалдықты растау. Сканер таңдалған желі түйіндерінде осалдықтардың бар жоғын растау үшін арнайы әдістерді қолданылады және белгілі бір шабуылдарды мәтілдейді. Яғни имитациялайды. Есептерді құру ол жиналған ақпаратқа сүйене отырып, қауіпсіздікті талдау жүйесі анықталған осалдықтарды сипаттайтын есептер шығарады. Осалдықтарды автоматты түрде жою бұл кезең желілік сканерлік өте сирек кездеседі, бірақ желілік сканерлерді кеңінен қолданылады, мысалы систем сканер. Екіншісі ол тағы бір түрі, яғни зондпен тексеру. Зондпен тексеру дегеніміз белсенді талдау механизмі таңдалатын түйінде осалдықта бар немесе жоқ екендігін көз жеткізуге мүмкіндік береді. Зондпен тексеру осалдықты тексеру қолданатын шабуылдарды имитациялау жолмен атқарылады. Растау. ICC компаниясы терминдерінде осы әдіс растау атын алды. Cisco компаниясына сәйкес процесс сканерлеу логикалық яғни шығару барысында алынған ақпараттарды қолданылады.
әрбелік желілік құрылғыны толық талдауға арналған. Сонымен қатар, шабуылдарды орындау белгілі әдістерін анықталдықтарын шамалаған толық растау үшін, және басқа енжар әдістерімен табылмайтын ұқсалдықтар анықтауға қолданылады. Мысалы, қызмет ету бастарту шабуылдарынан. Аталған механизмдер іс жүзінде келесі әдістермен атқарылады. Тақырыптарды тексеру, сканердің сұрауынан жауап тақырыбындағы ақпаратқа сүйене отырып, осалдық туралы қорытынды жасауға мүмкіндік береді. Яғни, сканерлеу түріндегі бірқатар тексерулер болады. Белсенді зондтау тексерулер, яғни бағдарламаға жасақтама фрагмент цифрлық құймасын, белгілі осалдықтың құймасымен салыстыруға негізделген. Имитациялық шабуылдар бұл деректерді тексеру. Зондтау механизмі жатады және бағдарлама қамтамасыз етудегі әртүрлі ақауларды пайдалануға негізделген. Кейбір осалдықтар сіз оларды итермейінше өздерін ашпайды, яғни ол үшін күдікті қызметке немесе түйінге қарсы нақты шабуылдар жасалады. 14-ші дәріс. Қорғау процестерін тиімді басқару, ақпаратты қорғау жүйесіне кешенді баға беру программасын қамтамасыздандыру. Ақпаратты қорғау жүйесіне кешенді баға беру, ол яғни ақпаратты қауіпсіздікті қамтамасыз етудің жаңа жолдарын іздеудің негізгі бағыты сәйкес механизмді құруға ғана негізделмейді. Керісінше, тұрақты процестің жүзеге асуын қамтамасыз етеді. Барлық қолжетімді құралдарды кешенді пайдалану арқылы ақпаратты өңдеу жүйелері өмірлік циклының барлық кезеңдерін жүзеге асырылады. Бұл жағдайда ақпаратты қорғау үшін пайдаланылатын барлық құралдар, әдістер мен іс-шаралар бір мақсатты зиянкестерге ғана емес, сонымен қатар жеткіліксіз даярланған пайдаланушылар мен қызметкерлерге техникалық сипаттағы жағдайларға біріктіріледі. Екінші жүйенің қорғау негізгі мәселесі келесілер болып табылады. Біріншіден, жүйеде орналасқан ақпараттың сенімді қорғалуын қамтамасыз ету, рұқсат етілмеген адамдардан кездейсоқ және әдейі ақпаратты алып тастау, барлық пайдаланушылар және қызмет көрсетушілер үшін жүйедегі ресурстар мен құрылғыларға қол жеткізуін шектеу. Екіншіден, жүйені қорғау жүйе ресурстарымен жұмыс істеу барысында пайдаланушылар ереулі қолайсыздықтар туындамауы тиіс. Ақпаратты қауіпсіздік қажеті деңгейін қамтамасыз ету мәселесі өте күрделі болып табылады. Ғылыми белгілер бір жиынтығы жүзеге асыру үшін емес, оны шешім қабылдау үшін қажет етеді. Ғылыми техникалық және инвестициялық іс-шаралар және арнайы құралдар мен әдістерді қолдану үшін ұйымдық және технологиялық іс-шаралар мен ақпаратты қорғаудың арнайы құралдар мен әдістерін жиынтығы қолданудың кешенін жүйесін құру. Ақпаратты қорғау саласында теориялық зерттеулер мен практикалық жұмыс негізінде ақпарат қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жүйелі тұжырымдамалық көзқарасты тұжырымдайды. Жүйеге сәйкес жүйелік тұжырымдаманың негізгі бөлігі ретінде білдіреді. Бірінші ол мақсатты жүйе, яғни ақпараттық қауіпсіздік сапалы ақпаратқа негізгі бөлігі ретінде қарастырылады. Екіншісі кеңістік жүйе, яғни кәсіпорынның барлық компоненттерін қорғаудың барлық өзара байланысты мәселелерін шешуге ұсынады. Үшінші уақыттық жүйесі, яғни ақпаратты қорғау үшін үздіксіз жұмыс білдіреді, сәйкесінше жоспарларды жүзеге асырылады. Төртінші ұйымдастыру жүйесі, ақпаратты қорғау және оны басқару үшін жұмысты ұйымдастыру бірлігін білдіреді. Яғни ғылыми негізделген пікір толық жиынтығы ретінде бұл бір ұғым тұжырымдамалық көзқарасты дамытуды көздейді. Нормативтік құқықтар актілері мен шешімдер орынтайлы сенімділігі мен ақпаратты қорғау үшін қажетті және жеткілікті болып табылады. Сонымен қатар ақпаратты қорғау бойынша жұмыстарды мақсат түрде ұйымдастыру. Біріктірілген жүйелі тәсіл кез келген жүйені құруды қамтиды. Яғни объект жүйесін зерттеу жүзеге асырылады, екінші объектінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қауіп-қатерге бағалау, жүйені құру кезінде құралдар талдау, экономикалық тұрақтылығын бағалау, жүйенің ісі үшін оның қасиеттері, жұмыс істеу принциптері мен оның тиімділігін арттыру мүмкіндігін сараптау. Ішкі және сыртқы факторлар арақатынасы, жүйені құру және басынан аяғына дейін бүкіл процесті ұйымдастыру кезінде қосымша өзгерісі енгізу мүмкіндігі, біріктірілген жүйелі тәсіл, ол құрастырылған жобаны жеке бөлім ретінде емес, толық жүйе ретінде таңдай алатын принцип. Оның негізгі міндеті жеке бөлімнің тиімділігін арттыру емес, жиынтық ретінде бүкіл жүйені оңтайландыру болып табылады. Яғни ол дегеніміз тәжірибе көрсеткенде бір параметрді жетілдіру үшін екінші параметрдің нашарлауына әкеледі. Сондықтан талаптар мен сипаттамалары өзіне бір-біріне қарама-қарсылық ету қамтамасыз ету керек. Біріктірілген жүйелі тәсіл келесі компоненттермен анықталмай, жүйені құруға қол жетуге болмайды. Яғни бірінші кіріс элементтері, бұл өңдеудің жүйесінің элементтері бар болып табылады. Кіріс элементтеріне объектіге болатын қауіпсіздік қатерлері жатады. Екінші ресурстар, бұл жүйенің жұмыс істеуі және құрылуын қамтамасыз ететін құрал. Үшінші сыртқы орта, кез келген нақты жүйе басқа жүйелермен байланысады да, әрбір объект басқа да объектілермен байланысады.
мақсат және функциялар бұл әрбір жүйе үшін тұжырымдалған анықталған мақсат болуы тиіс. Бұл мақсат жүйенің функциясы ретінде тағайындалып сипатталуы мүмкін. Жүйенің функциясы мен тағайындалуы қаншалықты нақты анық болған сайын, оның құрылуы өздік дәрежеде бола алады. 5-сі тиімділік критериялар. Мақсатқа жету үшін әрқашан бірнеше жолды қарастыру керек. Қай жолдың ең үздігі және жақсы болғанын көріп, оны бағалау және тиімділік критерийлерін салыстырамыз. Ол келісіледі және осы арқылы біз физикалық мағынасы бар болуын көреміз. Жүйенің негізгі сипаттамаларын байланысты және оның жүйенің барлық кезеңдері сандық баға беруге болады. 15-ші дәріс ол бізде сертификаттау орталықтары. Мемлекеттік техникалық реттеу жүйесі, сертификаттау жүйелері осы жүйеде орнатылған ережелер бойынша сертификаттау жұмыстарын жүргізуге қатысушылар жиынтығы. Яғни техникалық реттеу жүйесі сертификаттау жұмыстарын жүргізуге өз ережелерімен басқару процедураларын қолданылады. Жүйелік ұлттық мемлекетаралық, аймақтық және халықаралық деңгейде қалыптасады. Мемлекеттік техникалық реттеу жүйесі Қазақстан Республикасының мемлекеттік техникалық реттеу жүйесіне Қазақстан Республикасының сертификаттау және аккредиттеу жұмыстарын жүргізу үшін орнататын сертификаттау саласы бойынша жұмыстарды өз құзыреттілігін шегінде жүзеге асырылады. Мемлекеттік басқару органдарының заңды және жеке тұлғалар жиынтығы. Осымен криптология пәні бойынша видеодәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.